Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, құрметті 9-шы сынып оқушылары. Мінекей біздің жаңа оқу жылымыз басталды. Сонымен біз алгебра сабағы бойынша сабақтарымызды бастаймыз. Мына жерде бірінші сабағымыз бұл қайталау, яғни бұған дейінгі 9-шы сыныпқа дейінгі сыныптарды қайталайтын боламыз. Осы жерде бірнеше есептердің шаржуын бір еске түсіріп көрейік. Мынау 0-1-ші есеп, 0-1-ші есептің ішіндегі именно мен сіздерге бірнеше үйін көрсеткім келіп тұр, қалғанын үй жұмыс ретінде өздеріңіз істейтін боласыздар. Мәселен, давайте екінші есепті көрейік. Екінші есепте былай дейді. Минус 5 көбейтілген түрдің астында 0,64. Мына жерде көбейту жоқ, бірақ автоматты түрде көбейту бар деген сөз болады. Көбейту бар деп есептейміз. Енді 0,64 түрдің астында тұрғандықтан біз оның ненің квадраты деп ойланамыз. 0,64 негізінде ол 0,18-дің квадраты. Сондықтан түбірдің сыртынан 0,18 шығып кетеді. Яғни минус 5-ті кейін 0,18-ге көбейтетін болсақ, бізде минус 4 шығады. Демек жауабы осылай шығаратын боламыз. Енді мына одан кейінгі есептерден 4-ші есепті көрсетіп берейін. 4-ші есептің шығару жолына қараңыздар, назарларыңызды. Түбір астында 0,16 сосын бөлінген 2 көбейтілген 0,4 тең. Осы жерде 0,16-ның түбірдің сыртына қарай 0,14 шығады. 2 көбейтілген 0,14-тен 0,12 шығады. Осы жерде 0,14-пен 0,12-ні қысқартуға болады, иә? Қысқартып жіберетін болсақ, екеуінде 0,12-ге қысқартсақ, асты 1, үсті 2 болады. 2 мен 2-ні қысқартсақ, бізде ешнәрсе қалмайды, сонда жауабы 1 деп есептейміз. Сондай-ақ, мына жерден 8-ші есепті көрсетейін, қалғанын үй жұмыс ретінде өздеріңіз шығарасыздар осыған қарап. 8-ші есепте былай дейді. Түбір астында 1,16-тан 9-дан қосылған 25-тен 21. Неге қараңыздар, мұнда мынадан түбірден сразу шығара алмаймыз. Бірінші оны бұрыс бөлшекке айналдыруымыз керек. 16 деп астына жазып қоямыз да, 1-ге 16-ны көбейтсем 16, оған 9 қосам 25 болады. Бұрыс бөлшекке айналдыруды есімізге түсірейік. Қосылған түбір астында 25-тен 21 болады. Тең. Енді біз бөлшектен сыртқа шығару үшін түбірден 25-тен түбірден сыртқа қарай 5 шығатынын білуіміз керек, 16-тан сыртқа қарай 4 шығады. Қосылған 21-ден 11 шығады, 25-тен 5 шығады. Енді 4-тен 5-ге 5-тен 11-ді қосайық, кәдімгідей ортақ бөлім 4-пен 5-ге бізде 20 болады. Мына жерге 5-тен береміз, мына жерге 4-тен береміз. Сонда астында 20, 5-ке 5-ті көбейтсеңіз 25 болады, қосылған 11-ге 4-ті көбейтсеңіз 44 болады. Ары қарай астында 20, 25-ке 44-ті қоссақ 69. Яғни 69-ды 20-ға бөліп, аралас бөлшекке айналдырайын, 3/10 беремін, 20-дан ар жағына 9 қалдық қалады. 3-ке 20-ны көбейтсем 60, 69-ға дейін 9 қалдық бар. Демек жауабы бізде 3/20-дан 9 болады екен. Неге оқушылар, көріңіздер, мен сіздерге 3 есепті мысал келтіріп бердім, 9 есептен қалған 6-ын үйге алады екенбіз. Ары қарай олай болса кеттік, келесі 0,2 есебімізге қарайық. 0,2-ші есепте де дәл түбірден шығару жағын есімізге түсірейік. Мінекей, мен мына жерде қайсысын көрсетсем болады екен, так, үшіншісін көрсетейін, давайте. Үшіншісінде түбір асты 72 көбейтілген 32 дейді. Байқасақ, екеуі де түбірден шығатын сан емес, сондықтан бұл сандарды былай қандай да бір сандардың көбейтінісі ретінде жазамыз. Мысалы, 72-ні 9 мен 8-дің көбейтінісі ретінде жазуыма болады, немесе одан да көбірек болатын 36 мен 2-нің көбейтінісі ретінде жазсам болады. 36-ға 2-ні көбейтсем 72 шығады. Көбейтілген 32-ні 16 мен 2-нің көбейтінісі ретінде жазуға болады. Сол кезде қараңыздар, не үшін именно бұл версияны алып отырмын? Басқалай да сандардың көбейтінісі ретінде жазуға болады, бірақ біз не істейміз? Осы жерде түбірден шығатын сандарды барынша үлкен сандарды аламыз. Мысалы, 36-тан түбірден сыртына 6 шығады. 16-тан сыртқа қарай 4 шығады. Мына 2-ге 2-ні көбейтсек 4, 4-тен сыртқа қарай 2 шығатынын білеміз. 6-ға 4 24, 2-ге көбейтсеңіз 48. Осылайша 48 деген жауапты шығара салады екенбіз. Так, біз үшіншісін көрсеттік. Қалған есептерде, мәселен, бөлшек күйінде келген 4-ші есепте қарап жүрейік. Ол 4-ші есепке қараңыздар. Түбір астында 3,16 көбейтілген 12,11 дейді. Бұны былай жазсақ болады. Мәселен, 3,16-ны 36 көбейтілген 0,11 деп аламыз. Неге 36-ды 0,1-ге көбейтсем, бәрібір 3,16 шығады. А 12,11-ді 121 көбейтілген 0,11 деймін. Бұлай көбейтудің себебі 36-дан түбірдің сыртына 6 шығатынын білемін, 121-ден 11 шығатынын білемін да. Ал ана
2 0.1'ді көбейткенгізде 0.1'дің квадраты болады да, и одан сыққа қарай сол 0.1'дің өзі шығып кетеді. 6 көбейткен 11 көбейтілген 0.11. Так, мынаны көбейтсек 66, оны 0.1'ге көбейтсек 6.6, иә. Так, ары қарай. Келесі 6-шы есепке қараңыздар. 6-шы есепте былай болып тұр. Түбір астында 63 көбейтілген 7 дейді. Түбір асты 7. Енді екеуі бір түбірде болғандықтан, екеуінің түбірлері бірдей болғандықтан бір түбірге алып жүрсек болады, иә. 63 көбейтілген 7 деп түбірдің қасиетін еске түсірейік, бір түбірге алуға болады. Ары қарай. Енді 63-тен 7-тен шықпайтынын білеміз, сондықтан 63-ті қандай бір сандардың көбейтінісі ретінде жазуым керек. Мәселен, мен оны 9 бен 7-нің көбейтінісі ретінде жазуым болады. 9 көбейтілген 7 деп болады. Так, 69 мен 7-нің көбейтінісі мына жақта 7 бар еще. Сол қараңыз, 9-дан сыртқа қарай 3 шығады, 2 7-ні көбейтсеңіз 49, одан сыртқа қарай 7 шығады екен. 3-ке 7-ні көбейтсек 21. Так, енді 6-ны көрдік, енді шамалы күрделілеу деген мынау 8-ді көрейік. Сонымен мынау есеп түсініктірек болатын шығар. Түбір астында 1.2 көбейтілген 3.3/1. Так, 1.2 деген сөз 1.2 көбейткен 3.3/1. Мына жерде ондық бөлшекті не істедім мен? Жай бөлшекке кәдімгідей аралас бөлшекке айналдырып жүрмін. Мына екеуі қысқарады, екіге қысқартсақ үсті 1, асты 5. Яғни қараңыз, енді осы жерде екеуін бір түбірге алуға болады, иә. Бір түбірге алатын болсақ 1.5/1 көбейтілген 3.3/1. Түбірдің қасиеті бойынша. Сонда 5 дейміз де, кананы көбейту үшін бұл күйінде көбейте алмаймыз, аралас бөлшек күйінде. Біз оны бұрыс бөлшекке айналдыруымыз керек. Бірге 5-ті көбейтсеңіз 5, оған бірді қоссаңыз 6. Көбейту астында 3 тұрады да, 3-ке 3-ті көбейтсеңіз 9, 9-ға бірді қоссаңыз 10 болады. Енді осы жерде қысқартайық. 5 пен 10-ды 5-ке қысқартсаңыз асты 1, үсті 2 болады. 6 мен 3-ті қысқартсаңыз асты 1, үсті 2 болады. Демек астында тек қана 1-лер, үстінде 2 мен 2-нің көбейтінісі 4 болады. Одан сыртқа қарай 2 шығады екен. Мінекей өздеріңіз көріп тұрсыздар, қайталадық, 8-ші сыныпта бұларды өткеніміз ешқандай қиындығы жоқ. Келесі, соңғы бүгінгі сабағымыздағы 3-ші есепті қарастырайық. Соның ішінде тек біреуін ғана көрсетейін, қалғаны өздеріңіз шығарасыздар. Не дейді бұл есепте? Теңсіздіктің дұрыстығын көрсетіңдер дейді. Дұрыс па, әлде дұрыс емес па, тексеріп көрейік. Мәселен, қараңыздар. Бұл жерде түбір деген функцияны қолданасыздар, калькуляторды аласыздар да, мысалы. Екінші есепке қараңыздар. 5-тен үлкен болады, түбір асты 30, кішкентай болады 6 дейді. Немесе калькуляторсыз шығарудың жолы бар. Былай ойланамыз. Мына 5 пен 6-ны түбірге кіргізіп көрейік. Мысалы, 5-ті түбірге кіргізетін болсам, түбір асты 25, иә? Бұл екеуі бір нәрсе ғой, санау жолы. Түбір асты 25-тен сыртқа қарай 5 шығады. Сондықтан мен оны түбір асты 25 деп қояйын. Түбір асты 30 дейміз, сосын 6-ны несейміз? 6-ны түбір асты 36 дейміз. Теңсіздік дұрыс па? Яғни мына түбір асты 30, түбір асты 25 пен түбір асты 36-ның арасында ғой, сондықтан бұл дұрыс. Ал былай тұрсын да, біз оны сразу біле алмадық. Біз мыналарды түбірге кіргізген кезде ғана білдік. Дұрыс дұрыс емес екендігін. Не осы сияқты қалғандар дұрыс па, дұрыс емес па, бір-бір тексеріп шығайық. Вот. Мінекей, қыздар, жігіттер, құрметті оқушылар, бүгінгі қарастыратын сабағымыз осы еді. Кейінгі тақырыптарды өте беретін боламыз. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар. Осы есептерді шығарып жіберетін боламыз.